Ойлашы, бір апта бұрын долларды ауыстырып қойғанмын ғой. Бір жерім сезгенде көтеріліп кетеді ғой 500-ге. Қойшы. Иә. Базар жоқ. Бро, кеше ана екеуміз көрдік қой пальтоны. Ана пальто ма, сары? Е, 40 мың деп тұр. Кеше ала салуым керек, бүгін барсам 80 мың деп. Қош, кеше айттым ғой, досым, саған, ой, 35 мыңға берем деп тұрдың ғой, айтпайсың. Ә, соны ала салуым керек еді, сен айттың. Айтқан тыңдамайсыңдар ғой, еш. Кеше балдармен түнге дейін ішеміз ғой, короче. Бір 12 болып қалды, бір білмеймін, бірдеңе болды ма, үйге қайтып кетемін, короче. Сөйтіп комнатама кіремін, артынан батям келеді ғой. Ә, мен кеше Реалға тігіп қойған ғой. Күйіп кетіп, 50 мыңға салып қойған. Ой, досты, айттым ғой саған, мә, Барсаға тікші, досты, алдыңғы ойындар ойнаған жоқ. Брат, оларға очко керек, шығу керек, олар төртінші орында тұрды сол кезде, прикинь. Е, мен бір жерім сезгенде, прикинь, Барсаға қоямын, 3,5 коэффициент беріп тұр осы кезде. Ә, соны сен сенікіндей тыңдай салуым Қазір керек. жүрісімді қара, баға не. Мен білмеймін ертең не күтеді. Көке, не істеп жатсыз? Жаңа насыбай атқанмын ғой інім, бас айналып қалды. Таксисттің ура ғой. Көке! Тик тоқтай, жаңа такси ма? Такси ғой? Болса енді. Сау бол. Не қылдың сен? Мен ана жерге тоқтайын, бір тіші басай сен, иә ма? Ә, осырып үлгеріпсің, иә? Құрыш. Қырсық қой, қырсық. Мен жуған кезде мына жаңбыр жауып кетеді ғой. Жумасам жаңбыр жаумайды. Бір жағын жуып, бір жағын жумай, тупить еткізіп қояйын ба погода? А, Яндексте 5 жұлдыз баса салшы енді. Үйге кірген соң баса салайын да. Бассай қазір, нәкәс ау, бассай қазір. Ебать, ұрғаныңыз қалай кетті? Кешірші, балапан, жаным, алтыным. Баса қойшы қазір. Бастым. Бастың ғой, иә? Пошел дейді, құры. Жолдың бәрі тегіс-тегіс. Біздің үйде күніге. Кешір інім. Пособияның қамы. Шешеңнің. Қойшы інім. Досыңның амандасу стильдері. Е, қалайсың, брат? Денис Квадрат. Қалайсың, родной? От матери другой дейсің ғой. Е, черт, неғып звондасам алмайсың, е? Қалайсың, амансың ба? Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Е, темекі бар ма? Е, бірінші қал жағдай сұрамайсың ба? Е, қалайсың, темекі бар ма? Жүрші, қалайсың? Жақсы, өзі. Ай, қыспыш, ауыртасың, жүрші. Қалайсың, брат? Қалайсың, брат? Ей. Е, басына. Давай. Родной! По-любому үйлендім мен саған. Е, как обещал, на, үш балаңыз болады, екі қыз. Похуй маған. Ладно, үш қыз. Ау, Темекі бар ма? темекі бар ма? Ақша бар ма? Ақша, ақша. Ақша бар, бар ақша. Сотка бар ма? Сотка. Телефон бар ғой, 13 Pro. Машина бар ма? Машина, машина. Крузак бар ғой, братан, қара. Да? Квартира бар ма? Квартира, трехкомнатный квартирам бар Алматыда. Жағдай дерзкий десе болады. Жағдай дерзкий, дерзкий ғой мынау. Вайнның добивкасы бар ма? Жоқ. Жоқ деме, болмай тұр де. Давай, давай, музыка қоя салсын. Мамырдың айлы түні, кеудеме сіңді көк шөптің түтіні. Сенің на роднойың. Бро, қазір біреу аударып жіберу керек, соны күтіп тұрмын. Сол аударса, сразу саған лақтырып жіберемін ғой. Аударамын деді қазір, бір 10-15 минут күте тұршы, родной. Болды. Бэнк етсе ғой, прикинь, ебан. Брат, таксидемін, таксиде. Ка бір 5-7 минутта боламын ровно. Ой, натуре таксиде келатырмын. Давай. Азын кеттік, тез барайықшы, айттым ғой, анау аңырсың. Е, сен Ержанға 300 мыңға Приора тауып беремін дегенсің ба? Иә. Е, ол сеніп жүр ғой, 300 мың теңге іздеп бізден сұрайды. А, Айжанмен сөйлесіп жүрсің ба? Иә. Қойш. Мадина ше? Онымен де сөйлесіп жүрмін ғой. Қойш. Е, бұл Айжан алдында айтып жүр ғой, Медет мен ғана жақсы көреді, мен үшін өледі деп. Үйленемін дегенсің ғой еще оған. Қойш. Айбана, айырасың. А, ой, екеуін де жегізіп жүр. Е, таңғы алтыда күтіп аламын деген қайда? Ля, родной, мен өзім 5:45-те келіп ұйықтадым, ойлашы. Бә, сен күтіп аламын, негізі машина бәрін дайындап қойған, балдардың бәрі просто ұйықтап қалған ғой ол. Сенің жынды класстастарың. Апай, үлкенмін деп қатаймаңыз. Сізден де үлкендер бар. Ассаляму алейкум. Ей! Кеше кім кім барыңдар вечерге? Ой, апай. Айт! Міне Какачи, міне Минато, міне Мадра, Міне Саруто, міне тағы бір Наруто. Апай, телефонмен сөйлесіп алсам бола ма? Сөйлесіп ал, сөйлесіп ал. Бәрің шыға тұрыңдаршы класстан. Апай, сіз кеше тиктоктан көрдік қой біз. Ана стенада бүйтіп тұрып, халатпен тұрасыз да, свет өшіп қалса, нижний бельемен тұрып қалатын. Сен жанып, жанып, сондай сондай көрдік қой, апай. Свет киіп қалмадым, апай. Апай, біздің класста Асқар бар ғой, иттің дауысын салып, парад етпей, так, маймылдың дауысын салып алады. Айдосты салып алады. Е, шли, ондай мал бола ма мен? Амантай ағай. Ағай, негізі терминаторға ұқсап тұрсыз бүгін бар ғой. 5 саған. По идее, Джеки Чанға ұқсайсыз, ағай. Тағы 5 саған. Үстіңіздегі бірақ жарасып тұрған жоқ, ағай. 5000 теңгем қайтаршы мен. Ой, ағай, кешіріңіз. Класста ақшаға карта ойнайтындар бар ма, балдар? Қуасыз ба, ағай, мектеп қой, ұялмайсыз ба? Ой, мектепте ойнамаймыз қазір, мектептің шетінде гаражда ойнаймыз, че там. Ой, ағай. Қайсысың класста одноразка шегіп отырған? Кешіріңіз, ағай, мен ғой. Қандай вкус? Ой, ағай. Шекпе болды мектепте. Бананға, иә? Бір звонокқа кімде бар активке? Жоқ, ағай. Бір жоқ, бір алло деймін, болды. Осы жерде айтамын. Вообще жоқ минут, ағай. Бір сөйлескенмін ғой ше. Жоқ деп жатыр ғой. Похуй, сабақ сұраймын онда. Тұр, тұр бәрін. Аш кітаптың бәрін. Ағай, бастауыштағы үш аға, екі практикант қыз келіпті ғой, әдемі. Қойшы. Иә. Мен барып бор сұрап қайтайын онда. Бор Иә? бар ғой, ағай. Тряпка сұрап қайтайын да. Тряпка бар, ағай. Бір ручкам жоқ Менде та. бар ручка. Похуй, барып қыздарды көріп қайтамын, әдемі қыздар. Мені мазалайтын сұрақтар. Неге осы қыздар фото жіберші деген сөзден қатты қорқады? Ойлашы, сен, мен, Медет, Нихауар төртеуміз Макгрегорге жабылсақ, ала аламыз ба екен? Осы неге қара кесек тыңдайтындар көп та, бірақ түрін ешкім білмейді? Неге осы кішкентай кезде роллтонды шикілей жеп, өліп қалмадық? Осы Том и Джерридегі әйелдің түрі қандай екен, е? Ана қоян жүгіріп келе жатып шұңқырға түсіп кетеді дейтін анекдотты бір білмейтін қазақ бар ма екен? Сенің ДП досың. Е, мынау көті қышы. Қыс емес, көктем, көтін көгертем. Брат, жүрші, бар, қайтайық. Қайда? Ұстап тұрасың. Түнде 2 сағат тұрамын, такси тоқтамай қояды ғой, ойлашы, брат. Айтамын ғой саған, дәрет алып жүр деп. Шын айтамын, көрдім, брат. Анам аппақ сүті деші. Қумаш, олай айтпаймын. Өтірік қой, е. Брат, сағыз берші. Брат, үй жаққа барып қайтайықшы, е? Давай, давай, кім соңғы барады, сол черт. О, тп. Саламатсыңдар ма? Кім, апай? Директор ма? Жоқ, қақтың кочегар ғой. Мектептегі Мәнси апай. Балдар, тыныш. Ашуланба, ашуланба. Сабыр ет, Мәнсия, сабыр ет. Е, көтіңді қыс болды. Балалар, оқи қойыңдар, иә ма? Сендерге сұрақ болсын. Әлемдегі ең үлкен тау? Біздің Асқар тау әкеміз. Ту, мә, қаяқтың Асқар тау әкесі? Тянь-Шань тауы. Бұлар, мынаны кім шығарды? Ұялмай қайсысын шығардыңдар мынаны? Айтыңдар тез. Мен, апай. Қайтып шығардың мынаны? Шығара алмай жүргенімізге бір ай болды дейміз. Көрсетші тағы, үйретші. Моңғолдар мүлдем суға жуынбайтын болған. Олар суға жуынуды күнә деп есептеген. Апай, сіз соңғы рет қашан жуындыңыз? Мен соңғы рет кеше ғана, а жоқ, бір жыл бұрын. Мен де моңғолдың ұрпағы сияқтымын, иә? Моншаға барамыз ба, апай, иә? Барайықшы баняға балалармен бәріміз. Велик алып алайық та, бір бірімізді ұрып отырамыз. А деп қойып ше. Сабақтарыңды оқы.